Елімізде қауіпсіз сауда акциясы жалғасып жатыр. Осыған орай облыстағы төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері оқу-жаттығу іс-шарасын өткізді. Сондай-ақ кәсіпкерлерді өрт қауіпсіздігі ережелерімен таныстырып, түсінік жұмыстарын жүргізді. Профилактикалық іс-шара сауда нысандарында өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтауға және төтенше жағдайлардан алдын алуға бағытталған. Өрт кезіндегі іс-әрекеттерді пысықтау, өрттің алдын алу, адамдарды эвакуациялау тәсілдерін көрсету барысында 5 техника, 21 қызметкер жұмылдырылған. Тұрғындардың дүкендер мен сауда орталықтарына бару саны бірнеше есеге артуда. Осыған байланысты адамдар көп жиналатын жерлерде сауда орталықтарында өрт қауіпсіздігі талаптарын тағы да еске салғымыз келеді. Өртке қарсы ережелерге сәйкес халықтың жаппай жиналатын объектісі бұл бір мезгілде 50 немесе одан да көп адамы бар ғимарат. Өрт қауіпсіздігі талаптарын сақтау өрт пен адам құрбандарының пайда болу қаупін бірнеше рет төмендетуге мүмкіндік береді. Іс-шара барысында төтенше жағдайлар қызметкерлері өрт қауіпсіздігі ережелері туралы викторина өткізді. Қойылған сауалдарға қатысушылар мүдірмей жауап беріп, тәтті сыйлықтарға ие болды. Онымен қоса сауда орталығына келушілер айтылған теорияны тәжірибе жүзінде байқап, өрт сөндіру құралдарын қалай қолдану керектігін, тыныс алу маскасын киіп көру сынды әдіс-тәсілдерді қолданып көрді. Нажимаем. Куда направляете патруба? Вниз. Основание пламени. Правильно. Сегодня я побывал на мероприятии. Осындай шараға алғаш рет қатысуым бізге қауіпсіздік шараларын дұрыс қолдану керектігін көрсетіп түсіндірді. Қарапайым тұрғындар мұндай шараларды ұмытып кетеді. Керісінше естен шығармай, қайда жүрсе де қадағалап жүруі маңызды. Мен үйден шыққанда розеткіні жарықты мұқият сөндіріп кетемін. Трагических последствий. Қауіпсіз сауда республикалық акциясы 23 ақпанға дейін жалғасады. Алдағы уақытта төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері сауда орталықтарын адам көп жиналатын орындарды аралап, тексеріс жүргізуді жоспарлауда. Айдана Манатқызы, Диар Ахметшин, Қостанай телеарнасы.